Көпшіліктің үй алуына мұрындық болған бірқатар ипотекалық бағдарламаларға өзгеріс енгізілмек. Мәселен, 16 қыркүйектен отау мен наурыз бағдарламаларына өтінім қабылдау басталады. Бұл тұста азаматтардың қандай фактіні ескергені жөн, ал микроқаржы ұйымдарының жұмысында нендей жаңашылдық бар? Тілші айтады. Алдағы уақытта отау мен наурыз бағдарламалардың шарттары теңестірілмек. Нақтылай айтсақ, кезекте тұрған халықтың әлеуметтік осал топтары үшін отау бағдарламасының мөлшерлемесі 9%-дан 7%-ға дейін төмендейді. Сондай-ақ, бағдарлама қатысушылары өтініш берер алдында депозит аша алады. Бұрын бағдарламаға өтінім беру үшін алдын ала депозит ашып, 1,5 жыл бойы қаражат жинау талап етілетін. Енді мұндай шарт алынып тасталды. Тағы бір өзгеріс, несие сомасы артады. Мәселен, Астана қаласы үшін 36 миллион теңге, ал Алматы қаласы үшін 30 миллион. Бұл қала пәтер алатындарға қойылатын тіркеу талабы алынып тасталады. Осы тұста айта кетейік, отау және наурыз ипотекасы биыл көктемде іске қосылған еді. Бағдарламаларға қатысу үшін ерлі-зайыптылардың және олардың кәмелетке толған балаларының соңғы 5 жылда атында баспанасы болмауы керек. Алғашқы жарна 20%. Ең маңыздысы, ипотекаға ниетті азаматтардың шотында 1 миллион теңге депозит болуы шарт. Аталған бағдарламалар бойынша жаңа баспанамен қайталама нарықтан тұрғын үй сатып алуға болады. Микроқаржы ұйымдарының жұмысында да жаңашылдық бар. Мәселен, ендігіде микрозайым мамандары қарыз алушыларды артық мазалай алмайды. Талқылауға түскен құжатқа сүйенсек, қызметкер азаматтарды тек жұмыс күндері таңғы 8 бен кешкі 9 аралығында ғана мазалауға құқылы. Оның өзінде қоңырау шалу немесе үйіне бару аптасына 3 реттен аспау керек. Айта кететін бір жайт, микроқаржы ұйымының өкілі хабарласқан кезде өзін толық таныстырып, ұйым туралы ақпар беруге міндетті. Сондай-ақ, берешек сомасы, сыйақы мен комиссия және өсімпұл көлемі толық айтылуы қажет. Еркебұлан Серікұлы, Алматы Ілиясов, Алматы телеарнасы.